Өз ұлтын сыйламау, оны мақтаныш етпеу, сатқындық. Анамыздың ақ сүтімен бойымызға дарыған ана тілімізді ұмыту, бүкіл ата-бабамызды, бар тарихымызды ұмыту. Тіл, ұлт қасиетін айқындайтын белгі, ұлттық салт-сана өзегі. Тіл тазалық үшін күрес, ешқашан толастамайтын мәңгілік күрес. Сұлу сөзге құл болма, зерлі ойында көп болмас. Қазақ тілі еш уақытта өзімен көрші халықтардың тілінен сорлы болып, қатарынан қалмағандығына, өз еншісін ешкімге жібермегендігіне мың жылдық көне тарих куә. Жақсы сөз жанға жақын, құлаққа жағымды, ойға қонымды келеді. Өтіріктің балын жалап тірі жүргенше, шындықтың уын ішіп өлген артық. Именіп жүріп көрген игіліктен, қарсыласып жүріп көрген бейнет артық. Бақаның бағынан сұңқардың соры артық. Намысты нанға сатпа. Қуыс кеуде болғаннан асқан қорқыныш та, қорлық та жоқ. Үміт өрге тартады, үмітсіздік көрге тартады. Күншілдік өзгенің мықтылығы мен өзіңнің әлсіздігіңді мойындаудан туатын құбылыс. Тәртіпке бағынған құл болмайды. Ешкім іштен батыр болып тумайды. Батырлықта мінез секілді. Өскен орта, көрген тәрбиеге байланысты қалыптасады. Қайратыңа әдісіңді жолдас ет, әдісіңе ақылыңды жолдас ет. Қайрат етер кезіңде жүк көтерер нардай бол. Ақыл айтар кезіңде 100 жасаған шалдай бол. Жерге теріңді төгіп, елге қаныңды төгіп қызмет қыл. Дүниеде баланың ұшуына жетер не бар? Одан асқан саз дәуен ойлап табу мүмкін емес.